Жолаушылар мінген автобус Рубеженский ауылынан қалаға қарай бет алған екен. Жүргізуші берген мәліметке жүгінсек, көлікте 15 жолаушы болыпты. Көліктер тізбегінен кенеттен қарсы бағытқа шығып кеткен Volkswagen Passat маркалы темір тұлпар қатты соққы жасайды. Жеңіл көлік жүргізушісі оқиға орнында көз жұмған. Алдын ала берілген ақпаратқа сенсек, ол 20 жасар азамат көрінеді. Ну что, он выехал на встречку и все. О, қарсы бағытқа шығып кетті. 5-6 көлік келе жатырған еді. Ол 3-сі әлде 4-сі. Орта жолда бір жанға қарай қисайды. Осылайша маған келіп соғылды. Алдымдағы дөңгелегім жұлынып қалды. Оқиға орнына жедел жәрдем полиция қызметкерлері жедел жетіп тексерісті қолға алды. Денсаулық сақтау басқармасының хабарлауынша 3 адам зардап шеккен. По приезду келген бойда екі адам зардап шеккендігін анықтап, оларға көмек көрсеттік. Біреуінде бас жарақаты, екіншісінің мұрны сынған. Олар қалалық ауруханаларға жөнелтілді. Жүргізушінің сөзінше, газель автокөлігінде 15 адам болған. Естеріңізге сала кетейік, осы Орал Трекин ауылы бағытындағы тас жолда жантүршігерлік жол апаты бұрын да тіркелген болатын. 1 ақпан күні жүк көлігі мен автобус түйісіп, екі адам мерт болды және екі адам жарақат алды. Эльмира Рахмешева, Манарбек Кушалиев, Александр Грабрев, ТДК 42, телеарнасы.